Ал Маңғыстаудағы Мұнайлы ауданының Маңғыстау 4 елді мекенінде өрт сөндіру бекеті ашылды. Жергілікті кәсіпкер осы мақсатқа 50 миллион теңгеден аса қаражат жұмсапты. Жеке инвестицияға 3 арнайы техника мен соңғы үлгідегі апаттан құтқару құралдары сатып алынған. Бекеттің штаттық құрамы 16 маманнан тұрады. Барлығы да өндіріс орындарында тілсіз жаудың бетін қайтаруға машықтанған. Қажетінше авариялық құтқару қызметін де көрсетеді. Ал Мұнайлыға қарайтын 7 ауылдың бірінде төтенше жағдай бола қалса, қосымша күш ретінде көмекке келуге әзірім. Айта кетейік, жеке өрт сөндіру бекеті орналасқан базада құтқарушылар біліктілігі шыңдалады.